Елбасы биылғы жолдауында адами капиталдың сапасын арттыру, білім беру жүйесінің барлық деңгейін қазіргі экономика талаптарына сай жетілдіру мәселелеріне кеңінен тоқталды. Сондай-ақ агроөнеркәсіптік саланы дамытудың негізгі жолдарын айқындап берді. Маңызды құжатпен танысқан ауылдықтар бұл тұрғыда өз ойларын ортаға салды. Жолдауға сәйкес алдағы уақытта оқушыларға берілетін жүктеме азаяды, әрі математика жаратылыстану ғылымдарын оқытудың сапасы күшеймек. Елбасы сондай-ақ көгерімдерді ғылымға көптеп тарту үшін тиісті жағдай жасалу керектігін тапсырды. Жолдауда 10 міндетті жөнді айтты. Қазіргі адами капиталдың сапасын арттыру, халыққа білім беру, білім алу үшін сапалы медициналық көмек көрсету жағдайын жасау керектігін. Сонымен бірге жемқорлықпен қарсы күрес заңының үстемдігін арттыру жөнінде жақсы айтты. Ұлттың әлеуетін арттыру үшін мәдениетіміз бен идеологиямызда одан әрі дамыту керек. Рухани жаңғырудың мән маңызы нақ осында, деді президент. Ол үшін аға ұрпақ, зиялы қауым өкілдері науқандық шаралармен шектелмей, жас ұрпақпен жиі жүздесіп, ұлттық құндылықтарды насихаттауы шарт. Біздің алдымызда дамыған 30 елдің қатарына қосылу мақсаты тұрғанын ескерсек, жолдау жүктеген міндеттерді бір кісідей орындау аса маңызды, дейді ауылдық сақалдары. Жолдауда қандай еліміздің өркендеу бағытында үлкен бағыт қойған. Сол бағытты орындау барысында біз үлкеніміз бар, кішіміз бар, бәріміз біргісіндей болып, жұмылып, сол жолдауды орындауымыз керек. Сонда ғана біздің еліміз 30 елдің қатарына қосылады. Сонда ғана біз алға қарыштаймыз. Жолдауда ауыл шаруашылығы мен ғылымды ұштастыруға ерекше көңіл бөлінген. Бұл мал бағып егін салған теректіліктердің көңіліне сенім ұялатты. Өйткені аграрлық сала дамыса, ауылда түлейтіні сөзсіз. Жергілікті халық мемлекеттік бағдарламалардың тиімділігін жіті түсініп келеді. Мәселен, былтыр аудандағы 65 тұрғын береке бағдарламасы бойынша 193 миллион теңгеге несие алып, мал бордақылау ісін жолға қойған. Сыбаға бағдарламасы бойынша 5 шаруашылық 422 басқан алып мал сатып алып, қазіргі уақытта сол өсірілуде, мемлекеттік қолдау субсидия төленіп жатыр. Ауыл шаруашылық кооперативтер 13 ауыл шаруашылық кооперативі ауданда жұмыс істеп жатыр. Егін шаруашылығы да сол мал шаруашылығы қатарынан болды, егінде жақсы өнім алып жатыр жылдан жылға шаруашылықтар сол. Оның бәрі мына мемлекеттің қолдауы арқасында, бағдарламалардың арқасында іске асырылып жатыр. Сондай-ақ биыл Жаңа Өмір ауылында 300 орындық өнер ошағы бой көтереді. Бұл ұлттық сананы жаңғырту үшін жасалған игі іс, дейді сөз алғандар. Назерке Тоғжан, Нұрлан Идеров, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.